Ол от тілді орақ ауызды оразалы Досбосынов ақынға әннен ескерткіш орнатқан алғашқы адам. Оның ел жұртқа сыйлаған орамалы жоғалған жоқ, көңілдерге іліккен мұңның шаңын сүртті. Ол үшін ақыл бен мінез егіз ұғым, бірақ та ол жүрегін көбірек тыңдайды. Сенбілік серуен бағдарламасының бүгінгі кейіпкері жүректі әнші Роза Әлқожа. Роза ханым, сіз жақында Оразалы Досбосыновтың рухына арнап әдемі бір жиын өткіздіңіз. Жастарды бір жағынан жаңашылдыққа талпындыру, рухани құндылықты дәріптеу болып есептеледі ғой. Былтырда да сіз аналарды құттықтауға арналған мерекеде қызын тартқан едіңіз, биыл ұлын тартыпсыз. Халықтың ұлы деп демеп жүргеніңіз ғой. Сол туралы кеңірек айтып берсеңіз, жалпы ол кісімен өмірде танысып едіңіздер? Бұл ой негізі Оразалының қызы Нұрайшадан басталды. Осы 20-шы жылы екі концерт өткіздім мен Алматыда және Астанада аналарға арналған. Негізінде Нұрайша мен Нұрсұлтанда Әбдіжаппар екеуміз орындайтын әпке деген әнмен бір рет шығардым. Оның алдында Нұрайшаны екі рет шығардым концертте. Біреуі ән салсын жастарда анасының әнін орындап шықты, мұңайдым өзің жоқта деп, оның алдында сағындым сені орындап шықты. Енді қалдырмауға тырысам жалпы. Осы жолы енді Нұрайша қайда жүрсің, не жаңалық, не істеп жүрсің деген кезде үйге келіп, өзі айтты, мен әкемнің айтысын жасайын деп едім деп. Алдында да ақылдасқан болатын, айтыс жасасам қалай болады әпке, осындай демеуші тапсам, сондай бір қоғамдық қор ашсам әкемнің атында деп. Ой, жақсы болады, дұрыс болады деп айтқам. Енді осы жолы келді де, осы биыл енді маған ең қатты өтіп кеткен сөзі, әкем тірі болғанда 45-ке толар еді деген сөз. Өте жас кетті. 15-ші қарашада дейді, енді біз екеуміз біріне сөйлесіп тұрмыз. 15 күн қалды, бас аяғы 2 апта. 15 ақ күн, иә. Сосын не істеуге болады деп біраз ойланып отырдым да, айтыс жасауға келмейді, онлайн айтыс деген қызық емес. Сонымен айттым, мен де онлайн байқау жасайық. Ораздың өлеңдерін қаншалықты біледі екен қазіргі жастар. Соны білейік біріншіден, екіншіден екі шарт қояйық. Ел оңай болсын қатысқан адамдарға деп. Сонымен екіншісі Оразға арналған өлеңдер болсын деп. Енді шыны керек, бар ойым сол күні жаңағы ақынның әруағы бір аунап түссе, ел Ораз, Ораз деп әңгіме айтса, жаңағы 45 жасы құр өтпей, еленіп өтсе деген нәрсемен туған дүние болды. Бірақ енді осында үлкен шара болып кетеді деп өзімде ойлаған жоқпын, өйткені ат айтып тұрғандай онлайн болды. Сосын енді басында демеуші өзіміз Менсеға тартқан орамал дүкені. Сосын енді өзім кітаптарым бар енді. Басқа енді бізде де қазір карантин кезінде жұмыс жоқ. Жақсы енді тәуекел деп бастадық. Демеушілер болып жатса қарсы емеспіз дедік. Сөйтіп-сөйтіп, бір кезде Шымкенттен Малика Абдалиева деген журналист хабарласты. Роза, енді жаңағы жеңеше деп мен ол кісіні, қызау осындай шара өткізіп жатыр екенсің енді. Оразалы біздің күйеу баламыз, қазақтың ақыны, өзіңнің досың екен. Біз қолдаймыз, 100 000 тіксек қалай болады. Ой, жақсы. Ғазиза Құдайберген хабарласты, Жамбылатында кітапханадан. Мен Нұрайшаны қолым алып бағып кезінде көтеріп жүретін едім, Ажар досым еді, Ораз досым еді. Бізден не көмек, біз ақпаратты қолдау білдіре аламыз деп. Сосын мен айттым, Ғазиза апай, егер болып жатса, сол күні офлайн болса жақсы болатын еді. Сіздерге қанша адамға рұқсат береді деп едім. 15 адам еді, қазір 30 адамға рұқсат деді. Ой, тіпті жақсы болды деп. Енді ол шара жаңа офлайн өтетін болғаннан кейін оның мән мағынасы, мазмұны өзгере бастады. Сонымен барлығына хабарласып шықтым мен. Ораздың кім досы деген бәріне хабарластым. Енді алғаш хабарласқан адам әрине ол Бақыт Беделхан. Орекең қасында болған, жаңағы сол апат болған кезде де аман қалған қасында екі досы, Жарас Сәрсек, Бақыт Беделхан екеуін қазылар алқасына шақырдым. Сосын Бақыт аға Ораздың өзі оқыған Абай атындағы ұлттық университетке хабарласты. Ол кісілер 50 000 теңге қаржылай көмектесетін болды. Ол жақта негізі Оразалы атындағы орталық бар екен.
Сомен Жүрсін ағаға хабарластым. Жеке осылай сіздің балаңыз айтыстың енді. Абызы ғой ол кісі. Ол кісі қуанып кетті бірден. Барам әрине, онда сіз келсеңіз Қазылар алқасын төреғасы боласыз деп. Жақсы, жақсы, келейін деп ол кісі. Сомен енді Ораздың досы Дәулеткерей, ең жақын досы Дәулеткерей кәп ұлы деді. Дәулеткерейге хабарластым. Аманжол Әлтаевқа хабарластым. Енді соңында енді нәтиже Төлеген Жаманов 50 мың берді, Аманжол Әлтаев 30 мың берді, өзінің бағалы кітаптарын берді, дискісін берді, Нұрлан Мұсаев 50 мың берді, Аслан Ғафуров 50 мың берді. Сөйтіп-сөйтіп бізде тағы бір кісілер жалайырлардың атынан деп 500 доллар берді. Сомен бас жүлде 500 доллар болды. Қалғандарым жаңа бірінші орын, екінші орын деп. Екі шарт бойынша жаңа жасадық қой. Біреуі Оразға арналған өлеңдер, біреуі жаңа Ораздың өлеңдерінен. Енді адамның көңілін қуантатын нәрсе, 5 жасар балалар Ораздың өлеңдерін оқыды. Қандай керемет. Мен өзім таң қалдым, бір жерлерінде өзім көңілім босап жылап та қалдым. Өйткені Ораз қайтыс болғалы 16 жыл болыпты. Ол балалар Ораздың айтысын көрмеген балалар. Иә, үлкендердің естуі бойынша. Теледидарда да жоқ қой енді, YouTube-тан қарайтын болмаса. Ол айтысты көрсетпейді де қазір. Сонда балалардың жетекшілеріне, ұстаздарына рахмет. Мынау Есенқұл ағамыздың шәкірті аяулым Жұмабекқызы көп балаларды алып келді. Жаңа Ғазиза апайдың өзі де біраз кітапхана арқылы біраз балалар хабарласып қатысты. Былайша айтқанда бір қозғау салдық. Рухани құндылықты жаңғыртып. Жаңағы кешімізге Жанарбек Әшімжан, жаңағы Бақыт Жағыпар келіп қолдау білдіріп, Айтуған Мұқашев жаңағы кәсіпкер ағамыз көз тірісінде Ораздың жаңа көлігін алып берген сондай демеушісі болған адам екен. Сондай бір естеліктерін айтып, енді бұл жерде бір қиын жағдай мынандай екен. Бір ақынның жары қалса артында, барып жеңеше қалай болды, достарым, қалай өткізейік, шайды қалай берейік деп ақылдасасың ғой. Бұл жерде Ораз да жоқ, Ажар да жоқ, ең қиыны сол екен. Бізде барымыз сол Нұрайша, сосын жаңа Бақыт ағамыз бар. Бақыт ағамен ақылдасып отырып, енді мен Ораздың өзімен тікелей араласқан жоқпын. Ол кісі маған қайнаға болып келеді. Мен қайнағаммен бірге жүретін. Енді Ажардың құрбысы болдым. Сондықтан Оразалы туралы айта алмаймын енді, оның мінезі туралы. Өйткені біз жаңа қайнаға болғаннан кейін алыстан сыйласып, ол жоқ жерде шай ішіп солай болатын да. Енді қазақтың Оразы ғой. Әрине. Қазақтың өтені жоқ ешкімде. Сүйікті ақыны. Сондықтан бәрі жұмыла кетті. Бәрі келіп жаңа демеушілерді арасында айтпай жатсам кешірім сұраймын. 300-дің басы қосылған бір керемет кеш болды деп айтуға болады. Республикалық деңгейге өтті. Халықаралық жаңағы Абай қоры келіп демеушілік жасап, Ақтоты Райымқұлова бастаған біздің спорт және мәдениет министрі қолдау білдіріп, алғыс хат беріп, сондай бір керемет іс-шара болып кетті аяқ жағында. Айнұр Тұрсынбаева қатыспады ма бұл оқиғаға? Олар үзеңгілес сахналас болды ғой. Енді Айнұрды біз алдында Қош жұлдыз деген концертте көргенбіз. Ол біздің өтінішіміз бойынша келіп, айтыс жасаған балаларына ат мінгізген. Енді бұл жолы Айнұр үндеген жоқ. Мен бірақ бүкіл ақынға хабарластым. Барлық ақынға, өйткені қалай айтады, жеті рет өлшеп бір рет кес дейді ғой. Мен өзімнің жеке байқауым болса бір жөн, бұл Оразалының атында болғаннан кейін ағаларына да, Ораздың жаңағы достарына да барын шамам келгенше әлеуметтік желіде де қайта-қайта жазып хабарлап отыруға тырыстым. Иә, оған өзіміз де куәміз, сол арқылы да көпшілікке жетті деп ойлаймыз. Жалпы жаңа Ажармен құрбы болдым деп қалдыңыз ғой. Ол кісінің біз білмей кеткен сырларын сіз білетін шығарсыз. Енді мен Ажармен осы Ораз қайтыс боларының алдында бір, мен ол кезде газетте журналистпін, Ақжол Қазақстан деген газетте Бақыт Ойса деген бастығым бар, сол кісі бір алфавиттік сұхбат жасашы деді. Соны аға ол қалай деп, мен енді алфавиттік сұхбат деген бірінші рет естідім сол кезде. Сол әріп, мысалы, сол әр сұрағың жаңағы 42 әріп бойынша жүреді деп, содан кейін онда деп мен сол кезде анаға хат деген ән хит болып жатқан кез, осы әннің орындаушысын тауып сол кісімен бірге сұхбаттассам бола ма деп сөйтіп
жаңағы ажарды тауып, ол кісімен осылай Мұқағали Мақатаев атындағы саяжайда сұхбат алдым. Сөйтіп әңгімелесіп сұхбатымыз бітіп болғаннан кейін ол кісі айтты: «Ой, сен мен жерлесім екенсің, сіңілім екенсің, маған сенің мен саған тартқан орамал деген әнің ұнайды, сол сияқты бір әнің бар ма?» деп. Сосын айтты: «Менде қазір ән жоқ, бірақ бір ыңылдап жазып қойған диктофонда бір әуендер бар, соны қайсысы ұнайды сізге, соны таңдап алыңыз» деп. Сен диктофон тыңдап отырды да, сағындым сенің әнін тыңдап алды, тыңдап таңдап алды. Оны қашан жазып жүрсің? Мен айттым, мен кішкентай, ой, 10 сыныпта жаздым, 14 жасымда жазғам. А, мен осыған сөз жаздырайын да, осыны орындайын деп ол кісі алып кетті. Ол кезде жары тірі ме еді? Жары тірі болатын. Содан кейін екеуміз, Ажар екеуміз сосын бір сахнада кездестік. Әуезов атындағы театрда шаншар болды. Сол жерде екеуміз бірге ән айтып, сол жерде менің алғаш дебютім деп ол кісілер Уәлибек аға шығарды мені, Орамал деген ән үшін. Сол жерде бір-бірімізді құттықтап, солай басталды. Сөйтіп жүргенде, жаңа Ораз қайтыс болып, Ажар айтты, мен осы сен берген әнді, жаңа сағындым сені деп Оразға арнап айтсам бола ма деп. Сосын мен енді ойланып қалдым, мен ол жас бала кезде туған әніме, қалай Оразға қалай болады екен деп. Сосын Исраил Сапарбайға берген сөзін. Аға, 4 мезгілде де келмейтін адамға жазып беріңізші деп. Сонымен Исраилға, ой, болды айналайын, ешқандай сөз жоқ деп. Сонымен енді жаңағы Ажардың қасынан табылып жүрдім, енді Ораз қайтыс болып, жаңағыдай ол өзіне келе алмай қайғырып жүрген кездерде 40 өтті. Сосын мен түс көріп, түсімде жаңағы бір баспалдақтан түсіп келе жатамын, шашым сондай бір өз өзіме көңілсіз болып, шашым ебей-себей төбеден түсіп келе жатамын да, соны қарасам, мен журналист қайнаған бар, сол кісімен Ораз ылғи бірге жүретін. Сол кісінің тойын жүргізді, біздің той томалықта сол ағамен бірге жүретін. Екеуі тұр екен. Сосын екеуі де қайнаған ғой деп сәлем салам. Сол кезде мен өзім қайнағам үндемей қалады да. Ораз бұрылып қарап, марқұм, пай-пай, шіркін қазақтың келіндері ай деп риза болып, солай мәз болады ше. Түсіңізде. Осы түс өткенде байқауда есіме түсіп, өзім көңілім босады. Сонда мына бірақ бір ғана түс қалай мағына береді, иә, мысалы Алла Тағаланың қалауымен жаңағыдай осы Оразбен бір байланыс басталып кетті де. Мен Ажарға сол күні хабарласып айттым, Ажар Ашке деп айтатын, Ашке, мен қателесіппін, мен әнімді қимап едім. Ораз деген бір емес 10 ән арнаса да татитын азамат екен. Айта беріңіз. Сіз алғашқыда қимағаныңыз мүмкін ондай сезіммен жазылмаған әуен болғаннан кейін шығар, иә? Бірақ енді бұл әннің өзінің әннің тағдыры, әннің тарихы, әннің бағы соры деген болады екен. Бұл әннің бағы да соры да осы тікелей Оразалмен байланысты болды. Өйткені Оразға арнап айтқаннан кейін ол әнді халық бірге Оразды жоқтады Ажармен бірге. Одан кейін баласы қайтыс болған аналар, жары қайтыс болған әйелдер, кімнің жүрегінде сағыныш бар, соның барлығының жаңағы жақсы көретін әніне айналып кетті. Мысалы Ауған соғысының ардагерлерінің жаңа әйелдері бір кеш басталатын кезде осы әнмен бастайды екен. Сонда енді өзің таң қаласың, енді ән мысалы жаңағыдай ән қалай туды және қалай орындалды. Мысалы мен өзім осы әнді айтқанда соңына дейін айта алмаймын, жылап қалам. Иә, өйткені бірінші Ажар Оразды жоқтап айтты. Одан кейін мен концертімде 2011 жылы Ажардың дауысын қойып, бұны өзім айтқан кезде енді кәдімгідей шынымен де өте ауыр. Солай әннің тарихы солай болып кетті. Ол әнді бейнебаян түсірді Ажар. Осы Республика сарайының алдына келіп түсірдік. Сол жерде Оразға ұқсайтын бір жігітті тауып келді Ажар. Официант болып жұмыс істейді екен, бір күні мейрамханада отырса, бір жігіт келіп қызмет еткен ғой, сосын тұра тұршы, сенің атың кім деп. Аты кім еді сол жігіттің? Оразан алмайды, соны алып кепті. Розамнан қарашы, мына Ораз, тура Ораз, осы бала түседі клипке деп. Содан жылап сықтап жүріп, әйтеуір жаңағы бейнебаянда түсірдік, бір күлеміз, бір жылаймыз. Бірақ енді ол да өмір екен, ол да естелік болып қалып кетті. Кеше енді көрсетіп жатыр ғой, Нұрсұлтан екеуміз эфирге шыққан кезде сол бейнебаянды көрсетіп жатыр мысалы. Әрине, тарих қой, болды, таңбаланып қалды дейсіз. Иә.
сіздің бағыңызды жаққан өз репертуарыңыздағы әннен бөлек сіз сыйға тартқан әннің өзі біреулердің тағдырын жырлап бергендей болып тұр ғой. Иә, бұл ән мысалы Қырғызстанның еңбек сіңірген әртісі Алтынай Нарбаева 15 жыл айтады екен. Бұны қырғыз халқы керемет жақсы көреді, тіпті өзінің әні деп ойлайды. 5 жыл қатарынан үздік ән болды. Содан ана кісі мені 17 жылы концертіме шақырды Астанаға. Сол кезде маған тұмарым деп ат қойды. Өйткені маған тұмар болған, менің бағымды жандырған әннің авторысың, сен тұмарымсың деп. Керемет. Әдемі, қандай теңеу деймін де. Біз кейде жаңағы жақсы сөзге сараң болып жатамыз ғой, соңымыз көңілімізді қынжылтады әрине. Жақында бір сіздің жазбаңыз бар еді жаңағы, әділетсіздік туралы жазған. Әділетсіздік саналыны ашындырады деп сіз бір жазбаңызда, санасызды басындырады деп сіз. Осындай сәттерде әттеген ай деп қалатынымыз рас қой, дегенмен сол сәтте айтылмағанмен бәрібір көңіл дәптерінде бір тарау болып қалады екен. Көбіне әділетсіздік көрген кездеріңіз болды ма, қай салада, өмірде ме, өнерде ме? Енді бір соңғы кезде бір кішкене көңілге, жүрекке, жүйкеге салмақ түсіретін дүниелер болып жатыр. Ол енді өзімнің тәрбиелеген шәкіртіме байланысты. Ол мысалы мен былтыр бір басыма іс түсіп, өмірде ойнатпаған бір ұтыс ойын, ол ұтыс ойыны емес деп мені солай жаңағы көндіріп, мен өмірімде бірінші рет ақшаға өзімнің парақшамда жарнама жасап едім. Соған бола мен алаяқ деп мысалы, мен шын мәнде ол лотереяны шын мен мысалы оған дейін біздің әншілер ойнатып жүрді ғой, ондай жаман дүние деп ойлаған жоқпын. Мен ойласам оны алмайтын едім, және ол халал ма харам ба оны да білген жоқпын. Сол кезде мен басым жаңағы өзім балам ауырып кішкене кімнен ақшаларымды білмей қиналып жүрген кезім еді да. Бірақ мен оны түсінгеннен кейін кішкене бір ұнамағаннан кейін халықты ойлап, халық мені жақсы көреді ғой, мен бұл халықты алдамауым керек деп, әйтпесе қанша ақша ұсынып тұрды маған, мен сол ақшадан бас тарттым халық үшін. Бірақ мені енді астарлы ақиқатта мен ренжідім, мен өзімді шақырмай сыртымыздан тон пішіп. Ақиқат деген ол шынында да астарлы болмау керек, ақиқат ашық айтылу керек. Мен өзімді шақыру керек. Одан кейін мен ары қарай құдалаған жоқпын, бірақ маған неше түрлі сөздер айтылды. Адам қай кезде ашынады? Адам әділетсіз болған кезде ашынады. Егер шын болса, ол шын ақиқат болса, адам ренжімейді. Өйткен адам бір күнәлі іс жасаған кезде өзінің мойнын тосып тұрады. Мен жазаласын деп ше, өйткен мен лайықтымын деп. А мен Мақтаралдан келе жатқам, қайырымдылық жасап, өзім ерікті болып жол жүріп келе жатқан кезде сондай бір маған соққы болды. Сол кезде мен ашындым. Оның алдында да мысалы жаңағы Әбдіжаппарға байланысты бір дау туып кеткен кезде мен таң қалдым. Рушылдық арқасы. Иә, ол жерде ол ондай нәрсе айтқысы келіп тұрған жоқ қой. Мен әдебиетшімін, мен тіл маманымын, әдебиетші болғанда да контекст деген болады. Иә. Негізгі мәтін деген болады, негізгі ой деген болады. Ал соны үзіп жұлып жаңағы қара күйе жағу деген жақсы емес қой. Әрине. Ол менің неше жылғы еңбегім, мысалы мен қасыма 6 жыл ертіп жүріп оны қалай баптадым, мысалы соның бәрі адамды ашындырады. Әрине, әрине. Кейде ойлаймын, бұл біздің өте жаңағыдай құлдырап бара жатқанымыздың көрінісі, рухани құлдырау деп. Өйткені мен мысалы Қырғызстанда, Өзбекстанда болып жүрмін. Олар бізден әлеуметтік жағдай төмен болуы мүмкін, бірақ бізден рухани бай деп есептеймін. Өйткені олар құрметтейтін адамынан жаңылмайды. Бір-біріне демеу береді. Олар қара су қара нанға қанағат тұтады, бірақ өзінің айтматын қандай қып аспандатады. Оларда мысалы өздерінің Алтынай Нарбаевасын қандай қып керемет қошеметтейді. Соған қарап мен ойлаймын, мен мысалы өзім өмірімде осы бір байлық қуып, атақ қуып, бір мансап қуып ондай істеп көрмеппін. Менің бар дүниеде мақсат тұтқаным жаңағы ата анамның разылығы, ата енемнің разылығы, бауырларыма көмектесу. Тапқанымды елдің алдына шыққаннан кейін дұрыстап шығайын деп бүкіл тапқанымды жаңағы мысалы костюмге,
эстетикалық ләзәт сыйлауға жұмсайды екенбіз да біз. Сапалы концерт үшін, сапалы контент үшін. Жаңағыдай бір көп балалы анасың, бірі жетіп, бірі жетпей жатады, қонағың бар деген сияқты. Сондай бір ашық дүниеде саған да күйе жағады екен да. Егер сен бір керемет бай болсаң, керемет бір көре алмайтындай бір дүние болса, ондай кезде күйе жақса, ол кешірімді деп ойлаймын. Ал енді мен өзім далам сияқты ашықпын. Иә, кеңмін мен, бүкіл бала қазақтың баласы менің балам, менің балам елдің баласы деген сияқты. Сондай кездерде ол адамды бұзатын нәрсе ашыну екен. Ерегістіру, егер жаңадай, мысалы мен елдің алдына көп шығам ғой, сол кезде аналарымыз бір ақжаулықтарын тағып жатады. Айналайын, осы сенен айналдым. Қызым сендей болсын, келінім сендей болсын деп жатқан кезде сен сондай болмасаң да, аналардың бір ауыз бата тілегінен кейін сондай жақсы болмауға тырысасың. Сондай жақсы болуға тырысасың. Сондай апалардың үмітін ақтауға тырысасың. Ал керісінше жаңағыдай бір қара күйе жағылған кезде сен іштен тынады екенсің. Іштен тынып, ештеңе істегің келмей қалады екен, өз өзіңе жабылып, еш түк бергің келмей қалады екен. Ол да бір дұшпандардың әрекеті деп түсіндім мен. Қазақ қазаққа дұшпан, жау деген сияқты ел арасында бір жерге алып жығатындай нашар пікірлері бар. Сол жағы қалай? Біз енді даламыз сияқты кең емес біз. Енді бізге мен елді қалай ақтап алам. Мен мысалы осы халықты сүймесем, осы халыққа жағайын, осы халықтың батасын алайын деп бәрінен бұрын елдің батасын жоғары қоймас едім. Әбіш Кекілбаевтың сөзін ылғи айтып жүрем. Асанәлі Әшімовке айтқан екен 50 жасқа толғанда. Халық сені жерден көтеріп алып, мойнына моншақ қып тағуға дейін барады. Сен сол кезде моншақ екемін деп жылтырап кетпе. Сол сені жерден көтерген халыққа еліп қызмет етті. Он есе еліп қызмет етті дейді. Менің ойымда мен мысалы өзіңіз білесіз, Казгудың журналистикасын бітіргем. Одан кейін баладан бала тауып, соның арасында газетте жұмыс істедім, радиода жұмыс істедім. Өте үлкен қиындықпен келдім ән өнеріне, үлкен сахнаға. Сондықтан мен сахнаны өте жоғары бағалаймын. Мені роза қылған ол қарапайым халық. Менің әкем де жоқ, көкем де жоқ. Осы халықтың батасы, осы халықтың тілеуі. Осы кезге дейін, мысалы, ауыл аймақтарды аралап, 200-ге тарта концерт бердім. Бәлкім одан көп шығар. 10 жылда үлкен концерт осы Алматы Астанада, 9 концерт бердім. Бұл деген үлкен еңбек. Егер қарапайым халық білмейді, егер шоу-бизнесте жүрген продюсерлер болса, олар біледі. Біздің декорациямыздың өзі 7-8 миллион тұратынын. Жарығымыздың өзі. Біздің жарығымыз бар, костюмымыз бар, әнді өңдетуіміз бар. Соның барлығы, былай орташа есеппен алғанда 22 миллион, 25 миллион біз қарызға кіріп кететін сәттеріміз болады. Сондай біз үшін концерт шығын. Бізде концерт бермейтін де әншілер бар. Әрине. Мен ел мені ардақтап жатыр ғой, ел құрметтеп жатыр ғой. Осы елден тапқанымды мен сол елге жұмсауым керек деп, мысалы, сенің әніңмен, мысалы, маған көп адамдар хабарласады. Мен сені сүйем өмір деген әніңізбен мен рактан жазылдым деп айтады. Қандай керемет. Мен сені сүйем өмір деген әніңізбен менің балам емделіп жатыр. Осындай сөз көп естейін мен. Жүрек назы деген әніңіз сіздің бір терапия деп айтып жатады. Сондай сөздер шабыттандырады, қанаттандырады, сосын ән жазғым келеді. Ал енді ол ән жазу үшін адамда көңіл күй болу керек. Әрине. Ал сіздің көңіл күйіңіз дұрыс болмаса, сіз дұрыс ана болмайсыз, дұрыс әйел болмайсыз, дұрыс сазгер, дұрыс әнші болмайсыз да. Сонда негізгі бізде қару қазір сөз болып тұр. Негізгі қару сөз болып тұр. Сосын энергия жетіспейді адамдарға. Тез шаршай, тез ашуланады, күйзелісті жүреді. Неге адамның барлығында үрей бар, бәрінде қорқыныш бар, алаңдаушылық бар. Біз қазір ел болуды емес, біз қарахан басымыздың қамымен ертеңіміз не болады деген қорқынышпен өмір сүріп жатырмыз да. Сондықтан мен адамдарды да түсінем, бәрінің жүйкесі өте әлсіз. Тез нәрсеге сыр бере бастайды, тез нәрсеге реакция бере бастайды. Сосын енді бізге
жаңағы қолдан ашаршылық жасады. Иә, біздің бабаларымыз қиналған кезде өз баласын өз асып жеген адамдар болды. Таспаққа теріп жеген адамдар болды. Біздің қанымыз бұзылды. Біз жаңағы репрессия кезінде халық жауы деп ең зиялы деген 100-ден астам адамды өзіміз атып, құрбан қылып жібердік. Біз білімділерден айырылдық. Біз Қожа Молданы қудалаған кезде менің аталарым, менің Әлқожа деген атам Қызылордадан Арал тамды асып, Самарқан асып кеткен. Сонда 12 адамнан менің атам жалғыз 7 жасар бала тірі қалған. Сонда қожалар дінін тастап, жан керек деп қашқан. Сонда біз діннен айырылдық, тілден айырылдық, білімнен айырылдық, қанымыз бұзылды. 70 жыл намаз оқуға болмайды, біз атеист болдық. Раушан коммунист деп біз басымыздағы орамалымыз тастап, әйелдің бәрі жұмысқа кетті, ер адамдар, әйелдер мен ер адамдар тең деген нәрсеге келдік. Кезінде енді бізге көп не жасады? Қысым, көп іріткі жасады. Қазір енді біз сол нәтижесін көрсетіп жатырмыз. Біз қазір екеуміз отырып, менің таң қалатын шетелге барып тұрып, бір қазақ бір қазақты менсінбей қарайды. Сонысы жаман. Иә. Ал біз тонымызбен мақтанғымыз келеді. Ал мысалы қарапайым Мәскеуде сіз мынандай тон кисеңіз күліп қарайды сізге. Ол жақта сіздің дәрежеңіз сұрайды. Сіз қай дәрежедесіз? Бакалавр ма? Жоқ, профессорсыз ба? Сіз қай жерде білім алдыңыз? Осылай сөйлесе де, а біз қалай сөйлейміз? Біз бірін-бірімізбен кейінмен амандасамыз да, сосын ары қарай дәрежемізге қарай, сосын барып сыйлай бастаймыз. Бұл деген сөз бізге жасалған сыртқы күштердің ықпалы бізге өте жақсы нәтиже берді. Біз бір жерде отырып, бір-біріміздің руымызды сұраймыз, әрқайсымыздың атамыз керемет. Біз бір-бірімізде мен деген аурумен ауырып қалғанбыз. Эго, басым. Мен дегенді исламда дұрыс айтпайды да, негізі. Біз деп айту керек дейді. Екі иығындағы екі періштені қосып сөйле дейді да. Мен деген ол Аллаға ғана жарасады дейді. Сонда біз жаңағы осының барлығын қоюымыз керек. Сіз маған сіңлісіз, сіз маған бауырсыз. Біз бәріміз бір еліміз, осы топыраққа қызмет етек деген нәрсе болу керек та. Осы ауа, осы топырақ, осы табиғат бізге көрікті берген, осындай денсаулықты берген, осындай тыныш заманда өмір сүріп жатырмыз, біз тәуба деуіміз керек. Біз қазір тәубаны ұмытып кеттік. Біз бәріміз коттедж салғымыз келеді, біз бәріміз джип мінгіміз келеді. Біз қарапайымдылық, имандылықтың қағидаларын ұмытып кеттік. Егер бір кісі жақсы өмір сүрсе, оған жаңағы шүкір деп қараңыз дейді да, өйткені оған Алла беріп жатыр дейді. Сізге де Алла беріп жатыр да. Біз соны ұмытып кеттік. Тамаша. Әдемі айтып отырсыз жаңағы, дамыған елдерде біреудің ісіне қарайды, біздерде адамның тісіне қарайды деп өкпелеп жатамыз ғой. Жалпы сіздің әрбір әніңізде өмірмен егіз мағына жатыр. Ана мен сыйға тартқан орамал дегеніңіздің өзі. Сізді орамал тартып кетіпті деп елдер таңырқады да, орамалын шешіпті деп таңырқады. Шыны керек, ата-анамды Меккеге апаруды армандаған қазақпын. Орындалды. Өзімнің әнім де бар, білесіз, Әбжаппар орындаған. Ана, мен сені Меккеге апарамын, е? Алла Тағала маған шын мен сондай нығмет нәсіп етті. Керемет. Аллаға сансыз шүкір. Мен әкеммен де, анаммен де Меккеде болдым. Соған лайықты болып жүруге тырыстым. Өзіңіз хабарыңыз бар. Ол жақта барлық адам бірдей хиджабта жүреді. Мен хиджаб неге шешкім келмеді? Өйткені адам мынандай қоғамға тез араласып кетеді. Адам қоғамға араласқан сайын сенің жамағатың қандай болса, сен бәрі сол дәрежеге түсесің. Сондықтан мен кішкене ата-анаммен бірге барғаннан кейін, ол кісілер де жаңағыдай қажылығын сақтаса екен, олар да иманына берік болса екен деп солай сақтағым келді. Мен тіпті осы Әбжаппардан кейін сахнаға да көп шықпай қойсам болады деген ой болды менде. Өйткені енді менің шәкіртім жарқырап шығып жатқаннан кейін енді мен жағаласпай қояйын. Мен дейін жасым 40-қа келеді келесі жылы. Мысалы солай ойладым.
бірақ өмір өзің деген істетеді екен. Шын менде өнер адам болып, шын мен жүретін болсаң, жаңағыдай сапарда жүретін болсаң, кейде асығыс жүресің, кейде басқа деген сияқты. Ол маған қиындық тудырды шыны менде. Ол хиджабқа лайық болу қиын екен. Ол адамның, мен өзім жасанды болғанды жек көрем. Сенің ішің соған лайық болмаса, сыртымен ішкімді алдап керек жоқ. Мен жаңағы қыздарды көрем, мен өзімде ойланам. Хиджаб киіп отырып, сен боянып отырсаң, сен шын тақуа болатын болсаң, негізі ол сенің ісіңнен, сөзіңнен, жүзіңнен бәрі көрініп тұрады. Сондықтан кейде мына иманды да жасыру керек па деп сондай ой келді маған. Оны сен, менің қателігім сол, мен бәріне, енді Инстаграм ғой, қазір Инстаграм шіркін өсекші жұртқа жаяр. Соны қуанғанымнан жариялап қатты сөйтіп жібердім ау деп ойлаймын. Негізінде өзім жайлап, орамалым тағып, сол баяғыдай сахнаға әдемі болып шығып, бай орамалым тағып жүре берсем болады екен. Сосын халық қатты жақсы көреді екен мен. Иә, әрине. Талас шоу. Жарты Қазақстан шулады ғой. Иә. Сосын бізде дінге деген бір антиреклама бар да. Исламофобия бар бізде. Көп менің жаныма тиіп кеткен нәрсе, сен вахаб болып кеттің ба, сәләф болып кеттің ба, қай ағымға өтіп кеттің? Сенің жүрегің таза болса болды емес па, сен шынымен де тақуасың ба деп жүрген кезде мен өзімде шынымен де Алла Тағаладан сынақ келді. Мен өзім басым бір жылдай болды, енді кішкене балалар ауырып, сондай бір қиындыққа тап болып қалдым, соған өзімде сынып кеттім арасында. Сөйтіп жүрген кезде шынымен де қалай айтсам болады, халықтың сөзіне төтеп бере алмадым. Жаңа комментарийларға, сосын бір жағынан ар жақтан қазақтың махаббатын сезіндім. Олар мен жоғалтқысы келмейді екен. Қойшы дедім, мен елмен бірдей-ақ жүре берейінші осы. Ең бастысы құлшылық деген адамның өзінің Құдайдың алдында қорқуы ғой. Әрине, әрине. Оны жариялаудың қажеті жоқ. Оны жариялаудың қажеті жоқ. Қазір енді мысалы бір қыздарымыз оранып жатыр ғой. Оған да қарсы шығып керек емес. Таңдауы өзінің, әркімнің өзінің таңдауы. Мені маған шешкізген дүние Ерлан Төлеутай деген ағамыз, соғысының сөзі өтті да, ертең қазақтың қыздарының барлығы Ауғанстан сияқты пәрәнжі киіп кетсе жауап бере аласың ба деді маған. Мен сол кезде іркіліп қалдым. Жанды жеріңізден алған екен. Мен сол жерде іркіліп қалдым да, жоқ дедім. Мен оған дайын емеспін, оны жауап бере алмаймын. Қазақтың ұлттық киімі қайда қалады? Сені біз қазақтың қызы деп жақсы көреміз. Сен сол қазақтың қызы болып жүре берсейші. Өркіңді ки, шашыңды көрсет. Өзіміздің ұлтқа сай болып жүрсең болды емес па деген кезде мен сол жерде ойланып қалдым. Шынымен де біздің ерекшелігіміз өзіміздің киімімізде, өзіміздің салтымызда, дәстүрімізде, сондықтан оны бұзғым келмеді. Содан кейін де көп енді өзгеріп-өзгеріп деп қайтып өзімнің баяғы роза қалпыма түстім. Тамаша, енді бәрі келін болсаңыз, үлкен әулетке барғанда келіндік міндетіңізбен саласыз, орамалыңызбен сәлем. Орамал деген енді ол қалай үйде де мысалы ата енемен барғанда да бәрі тағамыз ғой, ол әйелге парыз дүние ғой. Мынау тек қана сахна деген дүние ғана адамды ойлантады да, өйткені сен жаңағы бір көңілді ән айтып тұрып жараспайды екен. Адам бір жағына шығу керек сияқты болып қалады екен да, екеуін қатар алып жүру өте қиын екен. Дұрыс қой, енді шынымен де өнердің адамысыз, елдің бәрі сізге қарап отыр. Жаңағы әңгіменің жаны бар, елдің бәрі сөйтіп алса. Баяғыда біздің ана батыр бабаларымыздың әйелдерінің бәрі атқа қонып жауға да найза алып шапқан деп алдында кім Зейнеп Ахметовамен сұхбаттасқанда ол кісі айтып еді, батыс келіп бізді жалаң аштады, шығыс келіп тұмшалады, қазақтың қыздары қайда қарайды сонда деп та, сол кезде бізде ойланып қалғанбыз, сөзінің жаны бар деп. Сіз енді көбіне қайырымдылық жұмыстарға атсалысасыз, жан жүрегіңізбен білек сыбанып кірісіп кететініңізді де байқадық. Мақтааралдағы оқиғаға да өзіңіз куә болып келдіңіз. Жалпы мынау халықтық асарлар бұрын болып па еді, әлде бұрын болса да жарияланбайтын ба еді, әлде желі арқылы жетіп жатыр ма, әлде біз соңғы кезде енді көмек сұрайтындар да көбейіп кетті желіде, жалқау болып кеттік па, әлде қысылғаннан ысылып тапқан айламыз ба, не болып кетті соны түсінбей жатырмыз. Сіздің ойыңыз? Енді Саят Медеуов айтады, сен өзің қайырымдылық жасай бер, өзің садақа бере бер, ал алған адам өзі жауап береді деп та. Шын мәнінде
кейде маған да сондай бір күдікті ойлар болады. Мысалы, бір рет бір кісіге ақша жібердім мен әлеуметтік желіде. Сосын алдында WhatsApp-та бәрін жіберді, балаларын құжаттарын жіберді. Бір кезде ақша барды ма деп сұрайын десем, жаңа телефон алмайды да. Мен сол кезде жүрегім зырқ ете қалды. Содан кейін ол кісі алмай қойды телефон. Сонда ол біреудің балаларының құжатын өткізіп өз алды ма? Ол шынымен де мұқтаж ба, мен түсінбей қалдым. Қатты өкініп қалдым сол кезде. Бұл шынымен жетті ма, жетпеді ма деген ой кеп қалды да. Оған дейін WhatsApp-та үздіксіз жазып отырды да, одан кейін жоқ болып кетті. Сол сияқты енді кейде ой келеді, осы баяғыда бізде бір намыс деген дүние болды да. Ар деген дүние болды. Қой өлсем де кісіге күнімді қаратпасын, пендеге пенде қылмасын, Құдай берсін деген нәрсе болды да бізде. Қазір жинамыз, бір-бірін айдап салады желіде. Иә, біз қазір мысалы, мындай бір нәрселерден ажырап бара жатқан сияқтымыз. Бұл әйел заты ғой. Мен еркекпін ғой. Деген нәрседен ажырап бара жатқан сияқты көрінеді да. Өйткені аямайды ше. Мысалы, ер азаматқа баяғыда майда сөз жараспайтын. Иә. Қазір ер азаматтар майда сөз айтқан кезде саған еркек болуға тура келеді да. Сондықтан бұл қанатты сөзіңіз көп кедейін көп қыздың жоқ, енді шынымен бізде соны арсан айтын. Біздің буын намыс деген дүниемен өстік біз. Осы Алматыда жатақханада жаттық, талай аш қалдық та мысалы, бірақ біз ешкімнен ешқашан бірдеңе сұраған жоқпыз. Өз еңбегімізбен табуға бізді солай тәрбиеледі. Қазір ол да барма деп ойлаймын. Бір жерге барып еңбек еткеннен гөрі біреу бере салса деген. Сондай бір сондай да көбейіп кеткен сияқты көрінеді. Енді шын мұқтаж болса, шын ауырып жатса, кім бейжай қарайды? Қолдан келгенше бәрі бергісі келеді. Бірақ сол ортада жүрген біреулер шын мұқтаждардың жолын жаба ма деп ойлаймын. Күдік туғасын, қайырымдылыққа да. Өйткені осыларға адамнан мейірімін де жоғалып бара жатқан, байқайсыз ба? Қазір бүйтіп қарайсың, а деп өтіп кететін жағдайға жеттік, өйткені тым көп. Айыра алмаймыз. Біз Мақтааралға барған кезде адамның жүрегі жылайтын дүние да. Мен сол жақтың қызымын ғой, сол өлкенің, сол жақта жаңа Мақтааралда мен екі апкем тұрмысқа шыққан. Ол жақта 90% диқаншылықпен күн көреді. Олар жазда еңбектеніп жерді ембесе, қыста аш қалады. Сондықтан оларға өте қиын болды да. Мына ковидтің кезінде және 3 метр жаңағы су басып тұру деген қаншама ірі қара, мысалы сол жерде батып өлді, суға батып өлді. Олардың жағдай өте қиын болды. Менің жаным шырылдап кеткен сол. Олар біздің оңтүстіктің халқы 50 градус ыстықта тырбаңдап жер тырмалап жатады да. Мен диқанның қызымын. Олар 25 мың айлық алса да, Аллаға шүкір, Алла берекесін берсін деп айтатын адамдар да. Сондықтан мен жүрегім сол кезде бір шыдай алмай кетті. Өзіме өзім таң қалдым негізі. Өйткені жаңағыдай қыста не жейді, олар қайда тұрады. Мен одан кейін білемін, оңтүстікте бізде жаңағы имандылықтың ұясы ғой енді. Балалары көп болады олардың. Құдай жеткізеді дейді да, мысалы. Иә, Аллаға тәуекел етеді да, олар көп балалы болады. Сондықтан барып өзім көзіммен көрмейінше соған өзім шыдай алмадым. Шын мәнінде жаңағыдай дәл солай болып шықты. Жаңа ненің жақсы, ненің жаман екенін жүрегің айтсын деген сөз бар ғой. Сіз көбіне жүрегіңізбен сырласатын адам екеніңізді білеміз. Соның барлығына жүрегіңіз қалай шыдайды деген сұрақ туындайды осындайда. Қалай жұбатасыз жүрегіңізді? Енді мен қазіргі мысалы сымбатыма қарап, біреулер кейде бетіме күліп қалжыңдап жаңағы тым толып кетіпсің ғой, жаңағыдай арықтаудың жолы түкте қиын емес қой, жаңағы аузыңды тисаң болды емес па деген сияқты әңгімелер айтып жатады да. Сол кезде күлкім келеді да. Сен менің үйіме келіп бір күн өмір сүріп көр, сен менің жүрегіммен өмір сүріп көр, содан кейін сен білесің деп та. Өйткені мысалы өзің үшін өмір сүрмеу деген нәрсе, ел үшін өмір сүру, біреу үшін өмір сүру, жауапкершілік деген дүние адамның өзін ойламауға алып келеді. Өзіңіз соңғы орынға қоясыз. Мен мысалы өзім туғаннан жүрегім ауырады. Мысалы вражденный порок сердца деп аталады. Ол мен ылғи дәрімен жүремін.
оған қосымша енді 5 бала тапқаным бар. Соған байланысты мен ішкі ағзаларым біреуде дұрыс емес. Өзімді ғана ойлап, өзім жағдайымды жасап, үлбіреп отыратын болсам, мен мысалы, мен балаларыма кім тамақ пісіріп береді, менің үйімді кім жинайды, менің қонағымды кім күтеді, мен баратын жерме кім барады дегендей ғой. Сондықтан ол Алланың берген өмірі, Алланың берген денсаулығы. Мен ешқашан бір сол жаңадай денсаулықты, я болмаса сымбатты күзетіп отыратын адам емеспін да. Өйткені мынандайда ана үшін ең басты байлық ұрпағының бақыты. Сенің балаң дұрыс болса, сенің қызың дұрыс болса, сен бақыттысың. Ал егер жаңағыдай, білмеймін мен, менің өзімнің жаңағыда едет қаз тойғанына емес, орғанына семіреді. Менің өзімнің ұстанымдарым, кейде өзім перфекционистпін деп ойлаймын да. Бәрі мен жөн жобамен дұрыс болу керек деген сияқты. Менде сондай бір нелер бар, ұстанымдар бар. Солай болмай қалған кезде мен ренжиім, жата кеп өкпелейім. Мысалы, көрімдік бермей, көңіл сұрамай, әу демей, үнсіз кетіп жатса адамдар. Сол өкпелеп жүрем мен соған. Күлем да бірақ, менің ғана табиғатым сол ма, сондай ма деп ше. Сонда, бұл адам жүрегіне де байланысты шығар. Қабылдауға да байланысты. Бірақ байқайсыз ба, қазір мұңайғанда жаныңыздан табылатындар табыладау, қуанғанда шын қуанатындар аз сияқты. Енді адамдарды аяп қараймын мен қазір. Өйткені баяғыда марал мынандай еді. Шешен адам тұрғанда басқа адам сөз бастамайтын. Байқайсыз ба? Сұлу адам тұрғанда басқалар таласпайтын. Қазір біз өзіміз алдауға көшіп кеткен сияқтымыз. Мен сұлумын, мен баймын деп па? Жасанды көздің үстін әдемі ғып блефара жасатып аламыз, кірпікті жабыстырып аламыз, қасты барып татуаж жасатамыз, ерінді үлкейтеміз, бетті тарттырамыз, сөйтеміз да. Анау құдай адам көріп тұр ғой, құдай көріп тұр ғой, сол сұлумен барып таласамыз. Бәрін қолдан жасау мүмкіндігі көбейіп кетті де, біз қызыл сөзбен ана шешенді жеңгіміз келеді. Бір-екі жаңағы ықпалды дүниемізбен бір көсемді жеңгіміз келеді. Әр жағында ар ұялатты. Әні кету, қандай сөздер. Шынмен ғой, рас қой, жаны бар сөздер ғой. Тамаша айтып отырсыз. Өзі өреп, алға түскіш болып кеттік та, бәріміз жұлдыз болып кеттік та. Сонда кездерді өзінен өзің іркіліп қаласың. Түф деп, мен ақтан шотырайыншы деп. Жоғалар бөлі.